Республика күні мәні зор, мазмұны терең мейрам. Сонау 90 жылдың ішінде осы қазақ елінің егемендігі жайлы декларация қабылданған күн. Содан бері Республика күні аталып өткен кездері болды, тойланған кездері болды. Біраз уақыт тоқтап қалды. Өткен жылы ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлының ұсынысымен қайтадан қалпына келтіріліп, былтыр жақсылап тойладық. Қымбатты отандастар, Республика күні құтты болсын. Әрбір отбасына бақыт тілеймін. Қарөлеңім жететін қайда барсын, ол да ұзап. Жалғыз менің мемлекетім, жан далам да жалғыз ақ дейтін. Сол жалғыз мемлекетіміз, жан отанымыз Қазақстан. Гүлдене берсін, жасай берсін. Алдағы кездерде, алтын күзде осы той тойланып тұратын болсын.